Түркиядан елімізге гуманитарлық көмек келді. 11 тоннадан астам медициналық препараттарды тиеген алып ұшақ Анкарадан ұшып шығып өткен түнде елордаға қонды. Қазақстан үкіметінің арнайы жіберген ұшағы Түркия республикасынан гуманитарлық көмек алып қайтты. Түрік үкіметі, Айдың Нұры қоры, Анкара шахары муниципалитеті, Қожа Ахмет Яссауи университеті Түркия түлектері бірлестігімен. Осы елдегі қазақ диаспорасының жинаған көмегі осы көлікке тиелді. Жүк салмағына келсек, мысалы, бір ғана түрік үкіметінің жіберген жүгінің құрамында 30 өкпені жасанды желдету аппараты мен 2 дана коронавирусты талдауына арналған жабдықпен қоса 200 мыңнан астам медициналық препараттар мен бұйымдар бар. Бұл көмек үкімет аралық өзара түсіністік меморандумы аясында тегін тарту етілді. Түркияда қандастарымызда атажұрттағы жағдайға алаңдап, жәрдем беруге ұмтылды. Оны Еуропадағы отандастарымызда қолдап, бір жағадан бас, бір жеңнен қол шығарды. Түркия қазақтары ата юрдын ұмытпады. Шетелде өмір сүрсекте жүрегіміз әрқашан отан деп соғады. Қысылтай кезеңде бір-бірімізге демеу болу біз үшін борыш. Бір апта ішінде шамамен бір тоннаға жуық медициналық көмек жинадық. Оны отандастар қоры қажетті азаматтарға тарқатады. Қазақстанның COVID-19 індетімен күресі нәтиже береді деп сенеміз. Мамандарға күш қуат берсін, науқастарға шипа болсын. Түркия әрқашан Қазақстанмен бірге. Сондай-ақ бұл көмек осы уақытқа дейін шетелге жіберілген ең ауқымды көмек екен айта кеткім келеді. Гуманитарлық жәрдем 6 шілдеде Ердоғанның елбасы Нұрсұлтан Назарбаевпен телефон арқылы сөйлескеннен кейін берген тапсырмасына сай ұйымдастырылып отыр. Сондай-ақ Қожа Ахмет Яссауи университеті Түркия түлектерде білім алған елін ұмытпай, Қазақстан елшілігіне 28 оттегі концентратын табыстады. Ата юртта текрар екмек едік, университет оқыдық. Кенеттен келген кеселдің кер әсері төрткіл дүниеге қатты тиді. Қазақстанның нанын жедік, суын іштік. Көмек кезек бізде. Бұл жиһаздардан бөлек Яссауи университетін тәмамдаған дәрігерлерді жіберсек дейміз. Бұдан бөлек гуманитарлық көмектің құрамында Айдың Нұры қорының 135 дана оттегі концентраты да бар. Аппараттар осы рейспен жеткізу үшін арнайы Стамбулдан Анкараға келінді.